Елбасымыз айтқандай, бұл заман білекке емес, білімге сенетін заман. Баланы жастайынан ғылым білімге қалай тәрбиелейміз? Білімді ұрпақ тәрбиелеу үшін не істеу қажет? Бүгінгі хабарымызда осы сұрақтардың жауабын іздейтін боламыз. Бала бірінші сыныпқа барудың алдында, қазір енді дайындық курстары болады, балаға оқудың қаншалықты қызық екені, қаншалықты қажет екені, сол туралы бір психологиялық дайындық қажет. Оқуға бару, сабақ мектепке бару, бала үшін үлкен стресс. Оның барлығы, ол ойын баласы болды да, оның ең бір алғашқы, ең басты іс-әрекеті оның ойын болатын. Қазір ең басты іс-әрекеті оның оқу. Сол өзгеріс бір іс-әрекеттен келесі іс-әрекетке өзін бейімдеп ауыстыру, бұл үлкен жұмыс бала үшін. Алматы қаласының тұрғындары балаларын ғылым білімге қалай баулы деген, бұл жайында көпшіліктің пікірін білуді жөн көрдік. Баланы ғылым білімге қалай ынталандыру керек? Ол айтудың өзі қиын ғой. Ол әр бала өзіне байланысты. Білім оқитын бала оқып кетеді, оқымайтын бала оқымайды. Бала өзі ынтасы білу керек қой, ынтасыз баланы қалай қадағалайсыз? Қанша оқытсаң да ол болмайды. Бала ерте жастан дайындалып, ата-анасының тәрбиесін көріп, ерте үйреніп, оқу білімді, кітапты бәрін оқса, ол ертерек, шыны керек 20-20-дан асқаннан кейін, ол ғылымға жаққа бас бұрып, ол жаққа да ерте дайын болады. Барлық бала ақылды, бірақ олардың ішінде ғылымға икемділері болады, дейді педагог Гүлбақыт Қабайқызы. Баланы жастан дейді халқымыз. Баланы білімге де, ғылымға да ерте бастан үйрету керек. Баланың белгілі бір жерге зейінін аудару керек. Бұған ата-аналары да әрине атсалысады. Мысалы, мен ғылыми жобаны екінші сыныптан бастаймын. Белгілі бір балаларды жаңағы ынталандырам. Соның ішінде өздері іріктеліп шығады. Мамандардың айтуынша, баланың білімді болуы ата-анасынан алған бағыт-бағдары мен тәрбиесіне байланысты. Тәртіп, тәрбие және бұл жерде баланың жауапкершілік сезімі өте маңызды рөл ойнайды, атқарады. Себебі балаға егер осыны жасау керек, осындай маман болу керек, беске оқу керек деген бір деңгей талап қойылған жағдайда, бала өз жауапкершілік сезімі арқылы өзін күнде сол сабаққа бейімдей алады. Қазіргі таңда дәстүрлі сабақтардан гөрі шығармашылық әдістер көп қолданылады. Бұл баланы ғылымға баулуға көп септігін тигізеді, дейді Маржан Уәлиқызы. Баланың қызығушылығын біз әр сабақта, мысалы, әр түрлі сабағымызды біз түрлі көрнекіліктермен, әр түрлі бір нелермен өткіземіз ғой. Жай жаңа дәстүрлі сабақтар, бұрынғыдай дәстүрлі сабақтар жоқ. Қазір әр түрлі әдіс-тәсілдеріміз бар. Солармен қолдану арқылы балаларға түрлі жеке-жеке тапсырмалар береміз, шығармашылық. Математикадан болсын, әдебиеттік оқудан болсын, қазақ тілден болсын, сол тапсырмаларды олар жетіп біліп, сонан кейін маған алдыма алып кеп тексеріп, мысалы тез жұмыстарын сондар тексеріп, жаңағыдай өз ойын эссе жазады, бес жолды өлең құрастырады, авторға хат деген қызықты әдіс тәсілдеріміз бар, соларды пайдаланған кезде баланың қызығушылығы ары қарай артады. Даму процесі кезінде жаңа ақпарат балаға ауадай қажет, дейді психолог Жанерке Айдосова. Бала мысалы көп уақыт бір орында отыра алмаса, оны бір шамалы 15 минут әдебиетпен жазуды жазса, бір 15 минут математика жазсын. 15 минут мүмкін бұл жаңағы этика, жаңағы табиғат тану деген сабақтар бар, өзін-өзі тану деген сабақтар. Сол арқылы бір кішігірім өзімен жұмыс жасау, тест жүргізу, бір смена деятельности, іс-әрекетті үнемі ауыстырып тұрған жақсы. Сол кезде бала өзінің ынтасын, мотивациясын ол жоғалтпайды, оған қызық болады, ары қарай ол ала бергісі, себебі балаларда ол даму процесі жүріп жатқандықтан оларда тез қабылдайды, тез ақпаратты өзіне қабылдап алады, тез сіңіріп алады. Оларға керек ақпарат. Ол сіз бермесеңіз, ол басқа интернеттен, басқа көршілерден, дос балаларынан, барлық любой жерден ала алады. Білімді ұрпақ тәрбиелеу үшін мұғалім мен ата-ана бірлесе жұмыс жасау қажет. Балаларды ғылыми жобаға ерте бастан дайындаған үшін олар өздері ізденеді. Қызығушылығы артады пәнге деген, дүние танымы кеңейеді баланың.
Ал енді жоғары класстың мұғалімдері оны ары қарай жалғастырып кетсе құбақ. Психолог Жанерке Айдосованың айтуынша, шектеулер баланың оқуға деген ынтасын жояды. Көп жерде баланы мәжбүрлеп, бір шектеулер арқылы, бір ұзақ уақыт, бір нәрсені көп жасап, бір оның жалпы ес зейінін қашырып, мотивация дейді, ынтасындай қашыратын сыртқы факторлар өте көп болады. Сол арқылы бала үрдіктің оқуға да қызығушылыға кетіп қалады. Ғалым болу үшін бала кезден іздену қажет дейді педагог Гүлбақыт Қабайқызы. Жастайынан белгілі бір нәрсенге қызыққан, соны бір талаптанған бала өскенде де қызығушылық артады, сол дүние танымы кеңейеді, сол тақырыпта күрделірек бір нәрсе қорғасам деп тұрады. Енді оның ар жағындағы сол бір еліне бір жаңалық ашсам осы деп тұрады ғой, сондықтан баланың қызығушылығын төменгі сыныптан бастау қажет деп ойлаймын. Ғылыми жобаны таңдау, ғылыммен айналысу әрине ол оңай нәрсе емес. Бала жалығады арасында, жаңылып та қалады. Баланы ғылымға баулудың басты кілті оны қызықтыра, ынталандыра білу. Балаларды енді осындай шығармашылықпен жүргізу, ғылыммен айналыса берсек, оқушыларымыз одан ары қарай биіктей береді. Шығармашылыққа өздерінің қызығушылығы артады. Жоғарғы сыныпқа барған кезде де осындай шығармашыл зерттеу жұмыстармен айналысып, ғылым болуға, ынталандыруға болатынына мен көзім жетті. Еңбегінің жемісін көру баланың оқуға деген ынтасын арттырады. Қазіргі ағымдағы бүгінгі күннің талабына жауап беріп жатырмыз деп ойлаймын. Нұрлы жастар деген республикалық өнер білім сайысына көркемсөз байқауына қатысып, бірнеше балам сыныпта жүлделі орынға ие болды. Оқу білімде оған жетудің жолдары емес, шыққан нәтиже маңызды дейді психолог Жанерке Айдосова. Жүріп оқысын, жатып оқысын, өзі қалай оқысы келеді, солай оқысын, бірақ нәтиже болу керек. А жалпы балада оқуға деген ынта ол бар, ол жоқ деп, ол біз өзіміз жоғалтып аламыз көп жағдайда. Білімді мыңды жығар деп бабаларымыз айтқандай, білімді адам өзгелерден әрдайым бір қадам алда болмақ. Білімді әрі дені сау ұрпақ ұлт болашағының кепілі. Дарынды да қабілетті балаларды ғылымға баулу әрбір ата-ана мен мұғалімнің міндеті.